Амандар, эфирде сіздермен Сағыныш Абыке, алдымен қысқаша тоқталайын. Мемлекет басшысы халықаралық балаларды қорғау күнімен құттықтады. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген 70-тен астам оқушы Ақорда резиденциясында болды. Дарақылық қайсы, даналық не? Білім басқармасы қатаң ескертсе де, бүгінде ата-аналардың өзі кетәрі емес. Мектептерде жиналған қаржы қайда жұмсалмақ? Ұлттық рәміздер ұлықталды. Мемлекеттік рәміздер күні қарсаңында көк туымыз бен елтаңба авторларының құрметіне арнайы мерекелік шара өтті. Заманға сай жаңа білімдерді ерген балалардың болашағы да жарқын болмақ. Міне сондай алғыр жастар Қазақстанның келешегі. Бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев Алматыда мектеп оқушыларымен кездесу барысында осылай деді. Президент онда жаңадан ашылған балалар инновациялық шығармашылық орталығына барып, нысанның мүмкіндігімен танысты. Мемлекет басшысы сондай ақ алып шаһардағы қоғамдық көлік қатынасына да көңіл аударды. Балалардың инновациялық шығармашылық орталығы Шұғыла шағын ауданында орналасқан. Қаланың шеткі аумағы саналатын мұнда бұрын соңды бірде-бір оқушыларды дамыту мекемесі болмапты. Сондықтан жергілікті жеткіншектер дән риза. Тіпті мұғалімдер де қуанып жүр. Президентті көре сала олар да жаңа орталықтың тың технологияларын таныстыруға асықты. Мұнда тіпті соңғы кезде пайда болған жасанды интеллект жасауға үйрететін кабинеттер де бар. Жалпы орталық ғылыми-техникалық, шығармашылық, эстетикалық және экология-ботаникалық бағытта жұмыс істейді. Алғашқылары түсінікті, ал соңғысы өте қызық. Мұнда арнайы аппараттардың көмегімен балаларды жастайынан қоқысты қайта өңдеуге баулиды. Был комбио қондырғысы екі бөліктен тұрады. Біріншісі ұнтақтағыш, екінші экструдер. Ұнтақтағыш бөлігінде пластмассалық қалдықтар ұнтақталып, бұл келесі бөлімге жіберіледі. Бұдан бөлек орталықта психолог, дефектолог, логопед мамандары да жұмыс істейді. Сондай-ақ 300 орындық көрермен залы, медиа көрме, интерактивті ойын және коворкинг алаңдары бар. Бастысы заман талабына сай жаңа білімдерді меңгеруге мүмкіндік көп. Сіз жиі айтатын жаңартылатын энергия көздерін біз осы зертханада зерттейміз. Жалпы бізде жел турбиналары, сонымен қатар күн батареяларын компьютердегі 3D модельдермен нұсқаулықтарға қарай отырып құрастырамыз. Сонымен қатар мінекей бізде вертикальды және де горизонтальды жер турбиналары, күн батареяларын біз модельдеп алып, оны жаңағы жаңартылған энергияда электр энергиясын алуды үйренеміз және де оны тәжірибе жүзінде жүзеге асырамыз. Жаңартылған энергия деген шын мәнінде өте өзекті мәселе, ол мәселені айналысу керек, үкімет. Бәріміз бұл мәселеге болса назар аударамыз, сондықтан бұл мәселенің болашағы жарқын деп айтуға болады. Сол баршаңызға табыс тілеймін. Президент барған келесі нысан Алматыдағы қоғамдық көліктерді басқаратын диспетчерлік орталық. 160 бағытта қатынайтын қаладағы мыңдаған автобустың қозғалысы осы жерде жеке-жеке онлайн режимде бақыланады. Қалалық әкімдік қазір қоғамдық көлік қатынасын одан әрі дамытуды көздейді. Себебі кептелістен құтылудың бір жолы осы. Жалпы соңғы 8 жылдың ішінде Алматы қаласының аумағы 2 есеге ұлғайған, сәйкесінше көлік те көбейді. Қалалық әкімдіктің берген мәліметіне сүйенсек, мегаполистің көшелерімен күн сайын 460 мыңнан астам көлік жүйткейді. Қаламаңда қозғалыс таз емес, ол жақта күнінде 230 мың темір тұлпар ары-бері қатынайды. Кептелістің көптігінен болар, алматылықтардың жартысынан астамы қазір қоғамдық көлікті пайдаланады. Ал бұл 1 миллионнан аса адам. Сондықтан президент қаладағы қоғамдық көлік жүйесін одан әрі жетілдіріп, оны халыққа барынша ыңғайлы етіп жасауды тапсырды. Тамир Берікұлы, Марат Диханбаев, Айдос Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен Алматыдан хабар. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттер парақшасында 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күнімен құттықтады. Бала бауыр етіміз, олар еліміздің ертеңі. Мемлекет өскелең ұрпақтың білімді әрі жан-жақты болып өсуі үшін барлық жағдайды жасайды. Балаларымыздың болашағы баянды болсын делінген президент құттықтауында. Айтпақшы, бүгін еліміздің барлық өңірінен келген 70-ке жуық оқушы Ақорда резиденциясына экскурсияға барды. Олардың арасында халықаралық және республикалық олимпиадалардың жеңімпаздары, оқу үздіктері бар. Оқушылар резиденцияның 1 қабатындағы орталық холл мен ресми қабылдаулар өткізуге арналған салтанат залын, кітапхананы аралап көрді.
Мемлекет басшысы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуді күшейту керек деді. Жеткіншектерге қатыгездік жасау фактілеріне дер кезінде мән беріп, жасөспірімдер арасындағы суицид әрекеттерінің алдын алу қажет. Бүгін бала құқықтары жөніндегі уәкіл Аружан Саинды қабылдаған президент арнайы білім алуға мұқтаж балаларды қолдауға, жетімдер мен ата-ана қамқорлығынсыз қалғандарды баспанамен қамту мәселелеріне назар аударды. Қасым-Жомарт Тоқаев пәрменді шаралар қабылдау қажет деді. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жеткіншектерді қолдау маңызды екен атап өтті. Бала құқықтары жөніндегі уәкіл Аружан Саин президентке атқарылған жұмыстар жайында есеп берді. Өзгеде тақырыптар, мемлекет басшысы Корея Республикасының сыртқы істер министрі Пак Джинді қабылдады. Президент Қазақстан мен Корея арасындағы сауда, инвестиция және технология салаларындағы өзара қарым-қатынастардың, сондай-ақ мәдени-гуманитарлық байланыстардың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Мәселен, қазір Kia автомобиль өндірісі, Hyundai зауытының жұмысы, ферроқорытпа және болат өндірісі, ақылды ферма жобасы және басқа да бастамалар табысты жүзеге асырылып жатыр. Оңтүстік Корея дипломаты Қасым-Жомарт Тоқаев ел президенті Юн Сок Йольдің сәлемін жеткізіп, Қазақстанмен екі жақты және аймақтық негіздегі серіктестікті одан әрі тереңдетуге дайын екен айтты. As far as you know, Korea is very much important for us as a... Өздеріңізге мәлім, Корея біз үшін Азиядағы негізгі серіктестердің бірі ретінде өте маңызды. Екі жақты ынтымақтастық бағытындағы барлық жетістікті жоғары бағалаймыз. Сонымен қатар арадағы сауда айналымы 6 миллиард доллардан асқанына өте қуаныштымын. Дегенмен бізде мол мүмкіндік бар, оны болашақта пайдалану қажет. Сондықтан сіздің бұл сапарыңыз өзекті халықаралық мәселелер жөнінде өзара пікір алмасу үшін жақсы мүмкіндік. Қазақстан мен Кореяның негізгі халықаралық мәселелер бойынша ұстанымдары ортақ. Әлемдік аренада да, екі жақты форматта да бізді жақындата түседі. Көп деген ортақ істеріміз бар деп сенемін. Біз Қазақстанда жүргізіліп жатқан реформаларды және заң нормалары мен демократиялық құндылықтарды нығайту жөніндегі сіздің жеке күш-жігеріңізді қолдаймыз. 1992 жылы дипломатиялық қатынас орнағаннан бері екі жақты серіктестігіміз жақсы дамып келеді. Әсіресе 2009 жылы стратегиялық серіктестік туралы шартқа қол қойылғаннан кейін қарқынды дами түсті. Осыған байланысты қарым-қатынасымызды нығайту үшін одан әрі ілгерілеуді жалғастырамыз. Біз тек дәстүрлі салада ғана емес, цифрлық технологиялар, денсаулық сақтау, энергетика және қоршаған ортаны қорғау секілді жаңа салаларда да тығыз серіктестікті дамытып жатырмыз. Бүгін Сенат депутаттары еркін экономикалық аймақтар туралы заңды мақұлдады. Хаттама бойынша арнайы экономикалық аймақта кейбір санаттағы тауарлардың болуына және пайдаланылуына тыйым салу мүмкіндігі көзделеді. Заң бойынша енді тіркелген резидент Еуразиялық экономикалық одақтың сайтында кәсіпорын мәліметтерін жариялауға міндеттеледі. Сенаторлар бүгін Қазақстан мен қасиетті тақ арасындағы өзара қатынастар туралы келісімді ратификациялауды көздейтін заңды да қабылдады. Аталған шарт католик шіркеуі қызметшілерінің санатын және құзыретті органдарды нақтылайды. Енді шетелдік дін қызметкерлері 6 айлық миссионерлік визаны пайдалана алады. Айта кетейік, елде қазір католик шіркеуінің 232 шетелдік миссионері тұрып жатыр. Бүгін мақұлданған қосымша келісім Рим папасы Францисктің ресми сапары аясында жасалған болатын. Бұл құжат алдағы уақытта Қазақстан мен қасиетті тақ арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға өз септігін тигізеді деп сенеміз. Балалар күні мерекесінде үкімет басшысы Әлихан Смайылов өмірлік қиын жағдайға тап болған балаларды қолдау орталығына барды. Қазір мұнда 3 пен 18 жас аралығындағы 66 бала тұрады, 28-і жетім бала. Премьер-министр олардың тұрмысы, оқу жағдайымен танысты. Орталықтың материалдық жайы және балаларды мектептен кейінгі қолдау шаралары туралы сұрап білді. Жалпы елімізде қазір 116 балалар үйі бар. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалардың бірінші кезекте үй алуға құқығы бар. Коммуналдық тұрғын үй қорынан немесе әкімдіктердің жеке тұрғын үй қорынан жалғалынған үйлердің кемінде 20% заңды түрде осындай балаларға бөлінеді. Биыл республикалық бюджеттен халықтың әлеуметтік осал топтар үшін жалға берілетін пәтерлерді сатып алуға 100 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Қазақ жетімін жылатпаған ел. Осы бағытта заңнамалық жұмыс та жасалмақ. Мемлекет басшысы осы жетім қалған балаларды, жалпы балаларды қорғау мәселесіне үлкен мән беріп отыр. Біздің мақсатымыз осы алдағы 3 жылдың ішінде осындай балалар үйлерінің санын 2 есе қысқартып, сол жердегі балаларды барынша семьяларға
орналастыру. Өздерін тұсқандарын семьялары бар, патронаттық семьялары бар. Соларға жағдай жасауымыз керек. Сондықтан біз тиісті заңнамаға өзгерістерді енгізіп атырмыз. Қазір көмірге сұраныс артқан. Былтыр 117 миллион тоннадан астам көмір өндірілсе, оның 33 миллионға жуық тоннасы экспортқа шығарылған. Отандық сарапшылар Еуроодақ елдеріне көмір жеткізу бойынша біраз мәселенің әлі де шешілмей жатқанын айтады. Көрші елге салынған шектеулерден кейін Каспий арқылы байланыс күшейген, дегенмен логистика жағы үлкен шығын келтіруде дейді. Еліміз бойынша көмір өндірісі 72% электр энергиясымен қамтамасыз етуде. Ал Екібастұзда 3 жаңа энергоблоктың құрылысы басталған. 2028 жылдан бастап Көкшетау мен Семей қалаларында жылу электр орталығы іске қосылмақ. Жалпы біздегі көмір қорының көлемі 34 миллиард тоннаны құрайды. Бұл 300 жылға жететін көмір қоры. Геополитикалық байланыс, басқа елдермен байланыс, қазір сұраныс көмірге өте көбейіп кетті. Мысалы, Еуропаның өзі, Швейцария дейміз, Германия дейміз, басқа Евросоюз елдерінің өзі бізден көмір алады. Көмір алады, бағасы өте жоғары, тариф мәселесі. Біз көмірді өзіміздің жергілікті халыққа арзан бағамен сатамыз. Бірақ жыл сайын қымбаттап барады электр энергия, қымбаттап барады дизель дейміз, 2-3 есе қымбаттайды. Семейден 300 шақырымдағы 40 жыл ядролық сынақ полигонының зардабын тартқан Абыралы өңірінің тұрғындары бұрынғы аудан мәртебесін қайтаруды сұрайды. Әкімшілік аумақтық орналасу жағынан орталықтан шалғай болғандықтан аймақтағы халық саны азайған. Бірнеше ауыл бос қалған. Бұрынғы Абыралы ауданының аумағында қазір 6 ауылда 4000-нан астам халық тұрады. Тұрғындардың пікірінше, адамның аздығына қарамастан ауданды қайта қалпына келтіру керек. Оған барлық мүмкіндік бар. Әкімшілік, әлеуметтік нысандар бұзылмай сақталған. Мал өсіруге де мүмкіндік мол, жайылым жер жеткілікті. Өңірде соңғы жылдары кен орындары да көбейген. Тұрғындар осы уәжін экономика министрлігінің өкілдері мен облыс басшыларына жеткізді. Бұл аудан құрса халық болады ғой. Осы Абыралы ауданы құрылғанда 4 ақын халық болған, 13 мыңға жетті. Сол сияқты мен бүгінгі күні құрып жіберсе, ауданның орталығы болған Қайнар ауылында бұрынғы структураның мекемелерінің бәрі тұр. Жаңағы полицияң тұр, мектеп тұр, прокуратура тұр, деу тұр, ветлаборатория істеп тұр деген сияқты, метрология бар деген сияқты, мектеп, мәдениет үйі, больница, емхананың өзінде жаңа бөлімдердің бәрі тұр. Тек қана маман келсе, население үлкейсе, істеп кетеді бәрі. Ұсыныстардың бәрін тыңдап, сонымен ары қарай да қосымша зерделеу жұмыс жүргізетін болады. Содан кейін бір шешім қабылданады. Халық санына да қарау керек. Сонымен қатар әлеуметтік тұрғыда ол да міндетті түрде қаралатын болады. Әр ауылдың өзінің даму әлеуеті болу керек, аумақтың. Соны да қараймыз, зерделейміз. Бала тақырыбына оралсақ, 1925 жылы Женевада басталған балаларды қорғау күні 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін әлемде кеңінен атала бастады. Өйткені сол кезеңдерде балалардың денсаулығы мен әл-ауқаты өзекті мәселе болды. Қазақстанда бұл мереке 1950 жылдан бері тойланады. Қазір елде 16 жасқа дейінгі 6 миллион 162 мың бала бар. Оның 51.4% ұлдары, 48.6% қыздар екен. 4 миллионға жуығы қалалық жерлерде тұрса, 2 миллионнан астам ауылда өмір сүреді. Ал өңірлер бойынша ең көп бала саны мен Түркістан облысы бірінші орында, мінекей, ал кейіннен Алматы қаласы, одан кейін Алматы облысы тұр. Айта кетейік, ұлттық статистика бюросының ақпараты бойынша биылғы жылдың 1-ші 90-ында елде 93.5 мың бала дүниеге келген. Жыл сайын 600-ге жуық балаларға қатерлі ісік диагнозы қойылады. Бүгін сенатор Ақмарал Әлназарова балалардың онкологиялық ауруларын емдеудегі күрделі мәселелерді көтеріп, үкімет басшысының атына депутаттық сауал жолдады. Айтуынша, педиатрия орталықтарындағы жабдықтардың 70% тозған. Орын жетіспеушілігі тағы бар. Кейбір орталықтарда 130 төсекте бір уақытта 150 немесе одан да көп балалар жатады. Ал орын жеткіліксіз болса, кезек артады. Уақыт жоғалса, сырқат асқынады. Осылай өлім дерегі көбеюде мүмкін. Мұнда медициналық желдету жүйесінің зарарсыздандырылған бактериялық бокстардың болмауы да алаңдатады. Ал дәрі-дәрмектердің сапалылығы мен мемлекеттік тіркеуден өтпеуі кезек күттірмес мәселе, дейді сенатор.
Өкінішке орай, барлық дәрі-дәрмектер регистрациядан өтпейді. Бір рет кіргізу тәртібін бір емес бірнеше рет қолдана береді. Мемлекеттік орган өз тарапынан ішкі сұранысты осындай тәртіппенен олар жабуға үйренбеу керек. Мемлекетке келетін дәрі-дәрмектердің ең басты сапасы менен қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Оқу жылы аяқталуға жақындағанда мектеп бітіруші сыныптардан ақша жинау жиілеген. Арнамызға хабарласқан көп балалы ананың айтуынша, 9-шы сыныптағы баласы үшін 50 мың теңге берсе, 11-ші сыныптар 100 мың теңгеден жоғары жинап жатыр дейді. Ата-аналардың 70%-ы қарсылық танытпайды екен. Мектептегі ақша жинау мәселесі қалаға да, шалғайдағы ауылға да тән. Жиналған қаржы қайда жұмсалмақ? Білім министрлігі ресми мұндай әрекеттерге тыйым салса да, дарақылық неге тоқтамай тұр? Әріптесім Диана Қадыр тарқатып айтсын. Соңғы қоңырау таяғанда мектептерде ақша жинау дәстүрі қыза түспек тіпті тоқтам болмай тұр. Әсіресе көп балалы аналарға үлкен салмақ дейді елорда тұрғыны. Олқылықты ашып айтсам, балама кесірі тиме деп жасқанады. Ақша жинаудың жалпы сомасы шамамен 90-100 мың арасында болып отыр. Әр балаға ақша тауып беру керек болады. Бармаса қасындағы сыныптастардан ыңғайсыз болады, немесе кекету болады. Сол себептен амал жоқ, тауып береміз. Ақша неге кетеді? Сыйлыққа, мектепке, директорге, басшылыққа. Немесе школға сыйлыққа деп сондайсына себептерім кетеді ақшалары. Одан қалса түрлі автокөлікпен қымбат кортеж жалдап жарысады. Киім әрлену жағы өз алдына. Ата-аналар ресторандарда жиналып, мектеп бітіру кештерін өткізуге барын салады. Елімізде бұған дейін дарақылықты доғарып, қайырымдылық жасаған түлектерде болған. 12-ші кластың барлығында киім алмастан, мейрамханаға бармастан, өздерінің соңғы мектеп бітіру кешін тойлаудан бас тартып, толығымен өздерінің қаржысын өзіміздің оқушымызға, өздерінің қатарласына, досына аударды. Оның еміне оқушы үшін ең маңызды болғаны сол өзінің жолдастарының, құрдастарының оның шынайы жазылып кетуіне бір ниетті болғаны. Иә, 2016 жылы мектептен түлеп шығалы тұрған 150-ге жоқ түлек үлгі көрсеткен. Ал биыл мектептерде ақша жиналмады. Қоштасу кеші ұйымдастырылмайды дейді. Номері 81-ші мектеп директорының оқушы жөндегі орынбасары. Салтанатты жиынды ұйымдастырудың өзі ол өзіміздің мектептің жинағы қаражатынан жасалынады барлығы. Ешқандай ата-анадан, оқушыдан ақша жинау деген заңсыздыққа жол берілмейді. Ондай жағдайлар болып атса, негізін шығын деп ойлаймын. Енді ата-аналар балаларының арман тілектерін орындағысы келетін шығар. Оқу ағарту министрлігінің мәлімдеуінше білім саласына бөлініп жатқан қаржы көлемі жыл сайын артып жатыр. Кеңсе тауарларынан бастап оқу құралдарына, тіпті жөндеу жұмыстарына да бюджеттен қаржы бөлінеді. Білім басқармасы бекіткен заңға сәйкес ақша мүлде жиналмауы қажет. Сыбайластық құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында ата-аналардан іс-шараны өткізуге не болмаса аниматорларды, мерекелік кеш ұйымдастыратын агенттіктерді, жеке студияларды жалдап шақыру үшін қаражат жинауға тыйым салынады. Және де педагогтарға, мектеп әкімшіліктеріне сыйлық жасау бойынша ешбір қаражат ата-аналардан басқа жерлерден де жинауға тыйым салынатындығын қатаң түрде министрлік тарапынан жеткіземіз. Соңғы қоңырау соғылған соң мектеп бітіруші сыныптар 19 маусымға дейін емтихан тапсырады. Министрлік айтса, табыстауды 20-22 маусым аралығында өткізуді ұсынып отыр. Аталған шараға ата-аналардан ақша жинап көлеңкелі келеңсіздікке жол берілмеуі қажет. Диана Қадыр, Самат Оспанов, Аят Сәрсенбаев, хабар. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай бүгін елімізде өткен көп шараның біразына тоқтала кетсек. Алматыда ана болуды армандайтын әр әйелдің қуаты мен нәзіктігі, сенімі мен батылдығының символын айналған аңсаған сәби мүсіні ашылды. Ананың алақанындағы сәби бейнесіндегі бұл композиция репродуктивті денсаулық саласындағы ғылыми жаңалықтар мен инновациялардың маңыздылығын білдіреді. 2020 жылы президент Қазақстан халқының репродуктивті денсаулығын жақсартуға бағытталған аңсаған сәби ұлттық жобасын жариялаған еді. Жоба аясында бедеулікті экстракорпоралды ұрықтандыру әдісімен емдеуге жыл сайын 7000 квота бөлінеді. Нәтижесінде 2021 жылы елде 3000-нан аса бала дүниеге келді. Мүсін жанынан клиникада ашылады дейді мамандар. Бүгін халықаралық балаларды қорғау күнінде Жас Ұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымында шеру өткізіп ерекше акция ұйымдастырды. Оқушылар жасөспірімдердің құқығын қорғау, қоршаған ортаға жауапкершілікпен қарау сынды тақырыптағы ұрандар жазылған плакаттарды ұстап елорда көшесімен жүріп өтті. Шерудің басты мақсаты ата-аналардың балалармен қарым-қатынасының маңыздылығын, сондай-ақ олардың да қоғамның толыққанды мүшесі екендігін көрсету дейді ұйымдастырушылар. Бұл шеруге Жас Ұлан ұйымының 30-ға жуық мүшесі қатысты.
Елордада бочадан республикалық чемпионат басталды. Шараның шымылдығын парламент сенатының төрағасы Боча Федерациясының президенті Мәулен Әшімбаев ашты. Паралимпиадалық ойындардың ішіндегі ең дүбірлі додаға 21 өңірден 15 жастан асқан 50-ге жуық жүріп тұруы қиын спортшы қатыспақ. Сайыс 4-ші маусымға дейін жалғасады. Оның нәтижесінде халықаралық ойындарға шығатын Қазақстан құрамасы жаңартылады. Мемлекеттік рәміздер күні қарсаңында көк туымыз бен ел таңбамыздың авторлары ұлықталды. Шәкен Ниязбековтың туғанына 85 жыл толуына орай бүгін Еуразия ұлттық университетінде ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Шараға мемлекеттік елтаңба авторы Жандарбек Мәлібеков те қатысты. Көрнекті сәулетші әрі профессор елтаңба ішіндегі кескіндер мен бөлшектердің мән-мағынасын түсіндірді. Университет жанындағы заманауи зерттеулер институтының директоры геральдист Мұхит Ардагер Сыдықназаров та келушілерге өз саласына қатысты тың мәліметтер берді. Конференцияға қоғам қайраткерлері, ғылыми интеллигенция және шығармашылық зиялы қауым өкілдері келді. Қола дәуіріндегі Ботай заманы болды. Ботай заманында алғашқы рет жылқыға бас білдірген қазақ. Сондықтан соларды білдірсін деп біздің ерте тұрған аттар, тұлпарлар содан келіп шығып отыр. Сондықтан ертің ішінде көптеген барлығы бұлай жасаған нәрсеміз, оның барлығы біздің мәдениетімізден туындаған дәстүріміз, туындаған элементтер. Мысалы, ішінде қошқар митра, ол декір тұрған жоқ. Шаңырағың биік, керген кең, босағың берік болсын деген